Армысыздар, бастақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра. Бүгін елбасы Ақордада Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ректоры Ғалымқайыр Мұтановты қабылдады. Кездесуде оқу орнының ғылыми әлеуетін дамыту мәселелері мен 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты жолдаудың басым бағыттарына сәйкес кадр даярлау барысы талқыланды. Мемлекет басшысы университет тарапынан атқарылып жатқан жұмыс нәтижелеріне баса мән беріп, жаһандану кезеңіндегі жоғарғы оқу орындарының рөліне айрықша назар аударды. Ал Ғалымқайыр Мұтанов оқу үдерісін заманауи талаптарға бейімдеу нәтижелерін сөз етті. Жаңа экономикаға байланысты индустрияға, ғылымға, техникаға, ақпарат құралдары мамандарын дайындау мәселесі қолға алынып жатыр. Осының барлығы қалай жүріп жатыр? Соңғы жолдау индустрия 4.0 үлкен міндетті әсіресе жоғары оқу орындарына, оның ішінде ұлттық университеттерге өткен рухани жаңғыру болсын, сонымен қатар индустрия 4 болсын, олардың тікелей негізгі жұмысы осы университеттердікі. Қазіргі заман талабына сай боламыз десек, осыған біз лайық болуымыз керек. Сол себепті жаңа сіз өзіңіз айтқандай барлық жан жақты біз өзіміздің университетімізді трансформациялай жасадық. Негізгі мақсатымыз әлемдік деңгейдегі зерттеу университетіне айналдыру. Одан жай ғана емес, алдын қатарлағы университет заман талабына сай мамандар ғана емес, сонымен қатар ғылымды дамыту, инновацияны дамыту, жалпы университеттер қазіргі инновациялық экономиканың драйвері болуға тиісті деп өзім солай қабылдаймын. Сол бағытта біраз жұмыстар жасадым, бірнеше жаңа жобаларды қолға алдық. Ол біріншіден өзіңіздің қолдап, өзіңіз инициатива жасаған суперкомпьютер. 2015 жылы Қытайдың президентімен жолыққан кезде өзіңіздің ұсынысыңыз болды. Соңына түсіп 2 жылда жүріп, қазір 2 үкіметаралық келісімге қол жеткіздік. Егер барлығы дұрыс орындалатын болса, осы жылдың бірінші жартысында суперкомпьютерді алғанымызды айтып отырмын. Сол үшін сізге көп рахмет айтқым келеді. Сол суперкомпьютердің негізінде IT технопарк ядро. Одан кейін ол жай ғана университет емес, осы Альянс университеті Шелковый путь деген үлкен альянс бар, 130 университет соған кіреді. Соларды қарап тартып, сонымен қатар университеттің қабырғасында 10-нан аса жоғары технологиялық IT компаниялар бар. Ғылыми зерттеу бар ма өздеріңде? Ғылыми зерттеу өзімізде 8 мына естественно научный направление бойынша, 8 мына гуманитарлық направление бойынша. Олар өте жақсы жұмыс істеп жатыр. Соңғы уақытта ғылымның көлемі 2 есе артты. Қазір 4.5 миллиардтай өзіміз ғылымды талқыға тартып жатырмыз. Сонымен қатар мына публикационный активность дейді, мына скопқа кіретін, өйткені әлемдік деңгейде журналдарға кіретін публикациялар саны 5 есе асты. Қазір жалпы жаңағы 20 мыңға жақын студенттер оқиды дедік қой, солардың гуманитарлары қанша, естественниктер қанша? Негізінен естественниктер бойынша қазір 60% бізде. Олар көбейіп жатыр, одан өзімізде соған ден қойып жатырмыз. Соңғы уақытта мына жолдамаға байланысты, мына 4-ші индустрияға байланысты жеке факультет шығардым IT технология бойынша. 2 жаңа кафедра аштық, блокчейн бойынша, одан биг дата бойынша. Бұдан көп жыл бұрын солтүстік Қазақстанда университетті басқарып жүргенге танысып едім. Сол жерде көп жұмыс істедім университетте жүріп. Одан Өскеменде ол енді техникалық университет жалпы жұмыс істедім. Соның барын ескере отырып мына ең үлкен университетке апарып қойдым. Жұмысың жалпы жаман емес, естіп отырмын, әлі де істейтін жұмыстар көп. Жаңа білім ұяларын ашу кезінде Назарбаев зияткерлік мектептерінің тәжірибесін ескеру керек. Бүгін елбасы Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымының басқарма төрайымын қабылдап, осыған зер салды. Білім ошағының негізі қаланған 10 жыл ішінде 5600-ден аса түлек түлеп ұшты. Олар қазақ, орыс және ағылшын тілдерін жетік меңгерген. Бұл Қазақстанда үш тілді оқыту жүйесін іске асыру мүмкін екендігін қоғамға дәлелдеп берді, деді президент. Сондай-ақ мемлекет басшысы Назарбаев зияткерлік мектептерінің біздегі орта білім жүйесіндегі айрықша рөлін атап өтті. Ал дербес білім беру ұйымының басқарма төрайымы Күләш Шәмшидинова мектепке қабылданатын балалар қарым қабілетіне қарай іріктеліп, қатаң байқаудан өтетіндігін айтты. Тіпті шалғай ауылдардан келіп жатақханада тұрып оқуға да мүмкіндік бар. Тек білім мен оқуға деген ынта болса болғаны. Ұстаздар да арнайы талапқа сай болуы тиіс. Балаларды өзіміздің және шетелден келген мұғалімдермен қатар болашақ бағдарламасының түлектері де оқытады екен. Зияткерлік мектептер деген
Орта білім жүйесіндегі үлкен жаңалықты. 2008 жылы мен тапсырмам менен басталды. 20 мектеп салынды. Барлық облыстарда осы мектеп арқылы біз халықтың барлығына түсіндірдік. 5660 бала бітіріпті. Бәрі үш тілде. Қазақ тілінде, орыс тілінде, ағылшын тілінде сөйлеп шықты. Мінекі мұнда тұрған ешқандай қиындық жоқ. Және бітірген балалардың барлығы университет түсті. Халықаралық университет салған кезде соларға балаларды конкурстан өтуге дайындау үшін осы мектептерді салдық. Енді бұл мектеп басқа барлық мектептерге өнеге болып отыр. Осы арқылы үйретіп жаңағы мектептерді қайта құру мәселесі осы зияткерлік мектептерге қарап шешіліп келе жатыр. Сондықтан қазіргі жағдай қалай, ары қарай қандай ойымыз бар, соны сұрау үшін әдейі шақырып отырмын. Өзіңіздің тапсырмаңызбенен бұл мектептер ашыла бастады. Жаңа өзіңіз айтқандай 20 мектеп жұмыс істеп тұр. Жұмысшының да баласы оқиды, дәрігердің де баласы оқиды. Қабілетіне байланысты. Бәрі қабілетіне байланысты, барлық балалар оқып жатыр. Алыстағы ауылдардың келеді, жатақханасы бар. Жатақханасы бар. 3000 бала бұл ауылдың баласы менен кішкентай қалалардың балалары қазір оқып жатыр. Қазір 15000 баланың айналасында оқып жатыр. Мына біздің 2010 жылдан салыстырған кезде қазір бір орынға конкурс 9-10 бала. Бұрын 1-2 бала болатын. Конкурс өте үлкен. Биыл біз Назарбаев зияткерлік мектептеріне 2000 бала қабылдаймыз деп отырмыз. Жаңа оқу жылына қазірдің өзінде 15000-нан артық өтініштер келіп түсті. Енді осы жылдардың ішінде үлкен жұмыстар атқарылды. Өзіңіздің қолдауыңыз бен үкіметтің қолдауыменен ең бірінші мәселе біз мына мұғалімдердің коллективін құрып шығардық. Қазіргі таңда 2800 мұғалім жұмыс істейді. Бұлардың 195-і шетелдік мұғалімдер. Бірақ біздің мына мектепте қазір болашақ бағдарламасынан 102 адам оқып жатыр. Бізге өте үлкен көмек болашақ бағдарламасы көрсетіп отыр, ұстаз болып жұмыс істеп жатыр. Назарбаев университетін бітірген 81 адам жұмыс істеп жатыр. Биылдың өзінде біздің мектепке біздің Назарбаев зияткерлік мектебін бітіріп, Назарбаев университетін басқа педагогтар бітіріп 24 баламыз өзімізге мұғалім болып қайтып келді. Бізде 4 доктор наук жұмыс істейді, 22 кандидат наук жұмыс істейді, 719 магистр жұмыс істейді, мұғалім болып жұмыс істейді. Азаматтық қоғамның дамуына мемлекет жағдай жасау қажет. Сәйкесінше еліміздегі коммерциялық емес ұйымдарда жыл сайын салалық министрлікке есеп беріп отыруы тиіс. Бүгін сенатта бас қосқан мамандар осындай мәселелер төңірегінде әңгіме қозғап, азаматтық қоғамға қатысты ой-пікірлерін ортаға салды. Қазақстанда үкіметтік емес ұйымдардың жұмысын жандандыруға байланысты заңнамалық база жасалды. Алдағы жылдан бастап мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс қаражатын бөлу процесі ашық өтеді. Қазір қоғамда әлеуметтік салаларға қатысты мемлекеттік функцияларды үкіметтік емес ұйымдарға беру мәселесі талқыланып жатыр. Алайда оларға деген сенім аз. Бүгінгі дөңгелек үстелде осы мәселе жан-жақты талқыланып, үкіметке бірнеше ұсыныс әзірленді. Сол ұсыныстың ішінде ең үлкені мемлекеттік функциялардың бөліктерін азаматтық қоғамға болмаса үкіметтік емес ұйымдарға беру және олардың қаржыландыру мәселесін шешу. Бұл бірінші мәселе. Екінші, мына коммерциялық емес ұйымдар туралы арнайы заң бар ғой, сол коммерциялық емес ұйымдардың салық базасына байланысты да проблемалар. Салық базасы, оның ішінде табыс салығы бар, жаңа корпоративтік салықтар бар. Осы мәселелерді азайтуға біз жұмыс жасауымыз керек. Евразиялық экономикалық одақ аясында тиімді интеграция жүргізу үшін қол қойылған заңдар мен келісімдердің орындалмауына қатысты мәселелерді пысықтау керек. Тиісті сұрақтарды парламент сенатының халықаралық қатынастар, қорғаныс және қауіпсіздік жөніндегі комитетінің төрайымы Дариға Назарбаева мен Евразиялық экономикалық комиссия алқасының төрағасы Тигран Саркисян талқылады. Мәскеуде өткен бұл кездесуге сондағы Евразиялық экономикалық комиссия министрлері Тимур Жақсылықов пен Марат Құсайынов және қазақстандық парламентарийлер де қатысты. Басқосу барысында Дариға Назарбаева одақ телеарнасын ашуды ұсынды. Осы заңдарға қатысты шағымдар түсіп жатыр. Кейбіреулері олардың орындалмайтынын айтып арызданды. Соның кесірінен көп жағдайда халықтың интеграция үдерістеріне қатысты көңілі қалып жатады. Біз күрмеуі қиын мәселелерді талқылап, оларды шешу үшін жылына кем дегенде екі рет кездесіп отыруға келістік. Басқосу Астана мен Мәскеуде өтеді. 2018 жылдың соңына дейін Астанада қайта газдандырылған екінші станция іске қосылады. Бұл туралы бүгін елорда әкімі Әсет Исекешев халыққа есеп беру барысында мәлімдеді. Жыл соңына дейін станция іске қосылса, қала сыртындағы Пригородный мен Тельман ауылдары және Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық әуежайы газбен қамтылмақ. Әкім Көктал, өндіріс және оңтүстік шығыс аудандарында да сұйытылған газдың тартылатынын айтты.
Елордалықтармен кездесуге шахар басшысымен қатар премьер-министрдің бірінші орынбасары Асқар Мамин де арнайы келді. 2017 жылы еңселі Елорда ерекше көркейе түсті. Экономикалық көрсеткіш 2 есеге өсіп, құрылыс қарқыны рекордтық нәтижеге жетті. Денсаулық сақтау саласында да ілкімді іргерлеу бар. Енді осы және өзге де салаларға толығырақ тоқталсақ. Қала әкімінің мәліметінше өткен жылы 500 миллиард теңгеден астам соммаға өнеркәсіп өнімі өндірілген. Ол 2016 жылмен салыстырғанда 7%-ға көп. Жұмыспен қамту саласы да жүйелі жүзеге асып келеді. Соңғы 2 жылда көрсеткіш 11%-ға өскен. Өткен жылы 19 мың жаңа тұрақты жұмыс орны ашылды. Оның ішінде 15 мың шағын және орта бизнесте. Шағын және орта бизнес қарқынды дамып жатыр. Шамамен 32%-ға өсті. Қаламызда жаңа 9 мың кәсіпкер пайда болды. Мысалы, қала көшелерінде жаңа 270 сауда орындары ашылды. Шағын және орта бизнес 2 триллион 700 миллиард теңгеге өнім шығарды. Осының бәрі бізге жаңа жұмыс орындарын ашуға, сол арқасында астаналықтарға ақша табуға, қала қазынасына 990 миллиард теңге салық түсіруге мүмкіндік берді. Бүгінде Астанада тұрғын үй құрылысы қарқынды дамып келеді. Өткен жылы 2,36 миллион шаршы метрді құрайтын баспана бой көтерген. Оның ішіне мемлекеттің қаржыландыруымен қала әкімдігі салған 7 тұрғын үй кешені бар. Бұл ретте өткен жылы 19 шақырым жылу желісі қайта жөнделіп, 16-сы жаңадан салынған. Нәтижесінде бірнеше мемлекеттік мекемелер мен сол жағалаудың бірқатар нысандары жылумен қамтылды. Сондай-ақ халықтың әлеуметтік жағдайы да назардан тыс қалмады. Өткен жылы өлім саны 9%-ға, ана мен бала өлімі 38%-ға төмендеді. Сонымен қатар, онкологиялық ауруға шалдыққандар 9%-ға, қайтыс болғандар 10%-ға, туберкулезбен ауырғандар саны соңғы 5 жылда 28%-ға азайды. Әсет Исекешев алдағы жоспарларына да тоқталды. Әкім 42 айына дейін елордалық клиникалар автоматтандырылғандығын тілге тиек етті. Заман талабына сай пайда болған блокчейн технологиясы бұдан былай жылжымайтын мүлікті тіркеуге де пайдаланылмақ. Исекешев бұл жаңашылдық нотариус қызметіне деген сұранысты азайтады деп отыр. Сонымен қатар елордада алдағы 3 жылда 27 мектеп салынса, Астананың 20 жылдығына орай жаңа балабақша бой көтермек. 20 жылдық аясында 600-ден астам іс-шара өткізу жоспарланған. Өз кезегінде Алматы және 14 облыс тарапынан аймақтардан Астанаға тарту жобасы іске асырылуда. Жоба аясында жаңа 10 әлеуметтік нысан салынып, қаланың аудандарын дамытуға ерекше назар аударылады. Мысалы, 240 орындық жаңа балабақша салынады. Кездесу барысында Әсет Исекешевке ауызша және әлеуметтік желілер арқылы тіпті жоғарғы оқу орындарына жиналған тұрғындар тікелей қосылым арқылы сауалдарын қойды. Астаналықтардың басым бөлігін үлескерлерге қатысты мәселесі толғандырады. Устроить здесь скандал, я думаю, необходимо вам покинуть этот зал. Был принят закон. Өткен жылдан бастап жаңадан күшіне енді. Енді үлескерлердің пайда болмауын біз қадағалайтын боламыз. Үй салғандар бұдан былай біздің рұқсатымызсыз пәтер сата алмайды. Сол себепті үлескерлерге айтар кеңесім, баспаналарда рұқсат құжаттарын қараңыздар. Ал заң шықпай тұрып тұрғын үй кешендерін салған алаяқ құрылысшылардың көбі, білесіздер, жазасын өтеп жатыр. Бұл мәселенің күрделілігіне орай елбасынан көмек сұраған болатынбыз. Елбасы үкіметке тапсырма берді. Соның нәтижесінде нұрлы жер бағдарламасына өзгеріс енгізіліп, мемлекеттік қазынадан 40 миллиард теңге бөлді. Кездесу барысында тұрғындар тарапынан сапасыз үйлерге қатысты сын айтылды. Әкім жақын уақытта бұл мәселенің барлығы рет-ретімен шешілетіндігін жеткізді. Сондай-ақ астаналықтар ауруханаларда заманауи техникалар болғанмен оны мейлінше меңгерген білікті әрі білімді маман жоқ екендігіне де қынжылды. Кездесуге қатысқан 2000-нан астам тұрғынның кейбірі тұшынды жауап алса, үлгермегендері әкімнің жеке қабылдауына шақырылды. Әсел Башыбек, Ержан Рахманбердиев, хабар 24, Астана. Петропавл қаласындағы ірі ойынсау кешенде тұтанған алапат өрт толығымен ауыздықталды. Тілсі жауды ауыздықтауға 11 арнайы техника мен 65 өрт сөндіруші жұмылдырылды. Төтенше жағдайлар қызметкерлерінің айтуынша, өрт ғимараттың 3-ші қабатынан шығып шатырды шарпыған. Сондықтан құтқарушыларға жоғарға баспалдақпен көтеріліп, желдің екпінімен арпалыса жүріп, жалынды сөндіруге тура келген. Болжам бойынша от сымдардың тұйықталуынан тұтанған. Қазіргі уақытта оның нақты себебі анықталып, шығын көлемі есептеліп жатыр. Келген сәтте қызметкерлерімен және біздің бірінші жеткен қызметкерлермен 10 адам далаға шығарылып, оларға ешқандай қатер болған жоқ.
қазіргі таңда өрттің көлемі 150 шаршы метр болған, олар тоқтатылды. Ары қарай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Алматы облысы Талғар және Жамбыл аудандарындағы бірнеше ауылда үйлердің ауласын су басып қалды. Аймақта осыған дейін төтенше жағдай жарияланған болатын. Ал тасқынмен күресті облыстық азаматтық қорғаныс істері комитеті мен ұлттық ұланның жергілікті әскери бөлімдері жүргізіп жатыр. Толығырақ тілші бейнематериалында. Жамбыл ауданындағы Қайназар ауылы, жергілікті тұрғын Жомарт Қошмұратов осы жерде пәтер жалдап тұрады. Айтуынша тасқын кеше кешкі сағат 4-5 шамасында болған, салдардан өзен бойында салынған үйдің ауласына су жайылған. Бәрі осы техниканың арқасында сол жәрдем берді ғой келіп. Сол уақытында жәрдем беріп қалды. Әйтеу кеш болмай түсімді қиын болады ғой, қайсетімен. Ауылда екі күн бойы ұлттық ұланға қарасты жергілікті әскери бөлімнің сарбаздары сел салдарын жою жұмыстарын жүргізіп жатыр. Жалпы бұл іске аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жергілікті әкімдік пен әскери бөлімнің 50 сарбазы және 6 арнайы техника жұмылдырылды. Қазіргі жағдай қолайлы, аса қатты қауіп елге деген жоқ. Бәріміз дайын тұрмыз. Егер тағы да бір апаттар болып жатса деген мәселеде біз дайынбыз. Көктемгі қызыл су Алматы облысы тұрғындарының әбігерге салғаны рас. Тау бөктерінде орналасқан Ұзынағаш пен Ынтымақ ауылдарында да 40-тан астам үйдің ауласына су жайылған. Су алып жатқан үйлер негізінен жаңадан салынған ақшам аудандарында болды. Сондай-ақ Талғар ауданындағы Тұздыбастауда және Бесағаш ауылдарында да көптеген үйдің ауласына су алып кетті. Алмас Садуақас, Ерлан Амжанов, хабар 24, Алматы облысы. Өскемен қаласының шетіндегі Степной ауылының тұрғындары жағымсыз иіске тұншығып отыр. Дәл ауылдың іргесіне жергілікті кәсіпкер 10 жыл бұрын доңыз фермасын салған. Шаруашылықтан шыққан нәжіс пен көң қоқыс бұлақ суымен араласып ауылдағы үйлердің құдығына құйылып жатқанын біздің арна бірнеше рет көрсеткен. Материал эфирден өткен соң құзырлы органдардың қызметкерлерінен комиссия құрылды. Экологтар ауылдағы ауыз судың құрамын арнайы зертханада тексеріп, адам денсаулығына аса зиянды кейбір химиялық элементтердің 1000 есе артып кеткенін растады. Сейчас я воду достал, она чистая. Немножко постоит на ней, будет белый осадок. Степной ауылындағы әрбір үйдің құдығындағы судың түсі осындай ауыз суы емес химиялық тұнбаға көбірек ұқсайды. Тұрғындардың айтуынша судың иісі мен түсі үнемі өзгеріп тұрады. Смотри. Экологтар былтыр қараша айында ауылдағы ауыз су мен топырақтан сынама алып жетіп тексеруге кіріскен. Зертханалық сараптаманың нәтижесі су мен топырақтың құрамындағы улы органикалық заттардың бірнеше мың есе көп екенін анықтаған. Ауылдың өр жағындағы доңыз фермасынан шығарылған нәжіс пен күң қоқыс бұлақ арқылы су мен топырақты ластап жатқаны дәлелденді. Зертханадарының нәтижесі бойынша аммоний солевой 45 рез, ПДК-дан асып отыр, ХПК 4000 есе, перманганатная окисляемость деген енді, ол да 4000-нан асып жатыр. Нәтижесінде осы су шуге болмайды деп отырмыз. Экологтар суды ішпеңдер дегенмен тұрғындардың барлығы басқа жақтан тасымалдауға мүмкіндік жоқ. Енді халық көктем шыға доңыз шаруашылығының көң қоқысы ерген қармен бірге ауылды басып қалама деп алаңдаулы. Вода бежит зеленая. Воду мы возим с города. Ауыз су кейде сары, енді бірде жасыл болып ағады. Біз қаладан әкелеміз. Енді көктем шыға арам судың бәрі құдыққа құйылады. Шағын ауылдың экологиялық мәселесін зерттеу үшін құрамында тәуелсіз экологтар және қоғамдық ұйым мүшелері мен құзырлы органдар қызметкерлері бар арнайы комиссия құрылып шаруашылықты тексеріп шыққан. Комиссия мүшелері доңыз фермасы санитарлық талапты мүлде сақтамай отырғанын анықтап, облыс әкімдігі мен прокуратураға ашық хат жазған. Там все можно привести в соответствие. Шаруашылық талапқа сай жұмыс істеу үшін арнайы органдар әрекет ету керек. Тұрғындардың арыз-шағымы ескерілуі тиіс. Кәсіпкердің жұмысына ешкім қарсы емес. Бірақ ол өз ісін барлық талапқа сай жүргізуге міндетті. Құзырлы органдар шаруашылық иесіне кәсібін талапқа сай жүргізіп, көң қоқысты залалсыздандыруға міндетті деген. Алайда ауыл тұрғындарының айтуынша, арнайы комиссия тексеруінен соң доңыз фермасының иесі Ресейге кетіп қалған. Сондықтан комиссия шешіміндегі талаптар орындалама жоқ па, ол жағы белгісіз. Ал шаруашылық жұмысын бұрынғыдай жүргізіп жатыр. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, хабар 24. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Арнамыздан алыстамаңыздар.